бізде бір қате түсінік бар да, бұл балам ертең мені бағады, осы баланың қолында тұрамыз деп баласының бар жағдайын жасап барын алдына тосып жатқан ата-аналар бар. Ал ол ниеті орындала ма, орындалмай ма, жұмбақ. Көбісі мөлшерінен артық көңіл бөлгені соншалық еркелеткен баласы ертең өзін тыңдамай арты наркоман, алды қылмыскер болып кетіп жатқан балалар көп. Сондықтан біз беймәлім дүниеден бұрын мәлім болып тұрған тірлікті бірінші жасау керек сияқтымыз да. Ертең осы бала мені бағады деген ниеттен бұрын бүгінге дейін сені асыраған әкеңе барыңды беру керек сияқты, жаныңды салу керек сияқты. Бәлкім балаңнан бұрын жақсылықты әкеңе жасау керек сияқты. Мысалы, осыдан алдыңғы олимпиадада Елдос Сметов елге келгеннен кейін әкесіне көлік сыйлады. Ал енді алтын медаль алды деп депутаттар Елдосқа қандай көлік сыйлаймыз деп бас қатырып отырды қазір. Алдынан келіп жатыр. Есепсіз жасап еді, еселеп келіп жатыр да. Сосын Қыран Талыпбек деген бауырымыз бар. Ол жігітке де құрмет орденін беріп еді. Бұған мен емес әкем лайық деп өзі тақпай әкесіне сыйлады. Енді көресіздер, бүгін тақпаған медалін ертең елдің өзі береді көз алдарыңызда. Сондықтан ертең бізді кім бағады деген уайым болса, бүгінге дейін сені баққан әкеге құрметті күшейту керек деп есептеймін.